Ақмола облысында дәстүрлі хан сонар халықаралық бүркітшілер жарысы өтіп жатыр. Байрақты бәсекеге еліміздің құсбегілерінен бөлек Түркия, Қырғызстан, Қытай, Моңғолия мемлекетінен 60-тан астам қатысушы жиналған. Биыл тартысты дода өңірде осымен 23-ші рет ұйымдастырылып отыр. Ақмолалық құсбегі Руслан Тумурзин ішкі істер саласында қызмет етеді. Жұмыстан бос уақытында саяшылықпен айналысады. 2018 жылы осы халықаралық жарыста топ жарып, бас жүлдені хан жағалаған. Міне биыл да сол нәтижесін қайталауды көздеп отырам. 2016-тан құсбегімен айналысып келе жатырмын. Осы чемпионаттарға қатысып, бізде облыста өтетін чемпионатқа осы Масих Батырхан атамыздың несіне құрметіне өтіп жатқан жарысты жыл сайын мен қатысуға тырмысам. Әр бір адам ұстай бермейді қосты. Оның бабын түсіне керек. Дәстүрлі турнир соңғы 5 жылда халықаралық дәрежеде өтіп жатыр. Яғни отандық құсбегілерден бөлек көрші мемлекеттен қатысушылар келіп жарыстың көрігін қыздырған. Бұның енді ерекшеліктері өте көп. Оны ұстаған адам ғана оның жақсылығын, ерекшелігін біледі. Ұстамаған адам көп біле қоймайды бұл құсбегі. Енді бұның қиыншылықтары да бар, жақсы жерлері де бар. Кісіні рухани жақтан көтеріп, көңілді жүргізу жағына өте жақсы істеп еді ғой бұл. Аспандағы құспен қол үйретіп, оны аңға салу деген оңай шаруа емес. Тартысты дода 2 күнге жалғасады. Сайыстың алғашқы күні бүркітшілер өзара мықтыны анықтаса, келесі күні жасөспірімдер қаршыға мен ителгілерін жарыс жолына қосады. Айталық соңғы жылдары жарыстың ауқымы айтарлықтай кеңейіп, қатысушылар саны артқан. Бірінші турнирларды өткізгенде 20 жыл бұрын 20-25 қана қатысушылар болатын. Бүгін мінекі 63, мінекі 10 аймақтан өзіміздің мықты-мықты ақсақалдар келіп жатыр. Солармен еріп жас өспірім. Біздің міндетіміз осы өзіміздің ата-бабаларымыздан келе жатқан бүркітшілік даму үшін жандарына өздерінің жас өспірімдерін ертіп келеді. Дәстүрлі доданың жүлде орындағы аумақта жеңімпаз атанған адамға жарты миллион теңге табысталады. Абзал Балдабаев, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24.